Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Мына үй жағдайында сіздермен осы видеоны бөліскім келіп тұр. Алдымызда мынау қысқа толқынды пеш, микроволновка. Бұл микроволновканың ішінде мынандай бір слюда дейді, сол пластигі майдан неден шашырап, мына бір жері искра береді. Осыдан дер кезінде ауыстырмасаңыз, мынаның ішіндегі моторшық искра беріп күйіп, оны әрі қарай оның жұмысы қымбатқа соғады. Мына жер мына искрадан күйіп. Қазір енді осы микроволновканы ашамыз. Микроволновканы аштық. Мына магнитрон деп аталады. Қазір мына бір жер массама бірдене осының қазір. Екі болтпен осыны шешіп, ары қарай 3 болтта тұрған жаңа магнитронды ақтығымыз. Бірінші массасын шешіп алайық. Опа, осылай шешіледі. Мынау қалпак. Осы искрадан мына бір жер қап-қара болып кетеді. Мына металл. Ол уже жарамайды. Сіз қанша рет анау ішінен жаңағы бір анау слюданы ауыстырсаңыз, ол болмайды бәрібір. Бірінші мынаны қарау керек осыны. Искрадан кейін уже бұлар кетеді. Бірақ бұл таза екен. Міне ішін бәрін көрсетейін. Таза, сырты бәрі. Міне енді сізге көрсеткім келген мынау. Мынандай слюда. Ол біздің бағана жанып кеткен слюда. Мынау 15-те 15. 15 былай сантиметр. 320 теңге не бәрі. Білмейтін кісілер бұны жаңа OLX, басқа да нелерден қарау мүмкін. Олар қымбат баға қояды. Мен радио техника жөндейтін жерден сатып алдым. 320 теңге. Әртүрлі размермен бар. Ең кішісі. Запаспен алсаңыздар болады. Үлкенірегін. Маған енді осы жарайды. Біз енді бұдан күйген ешқандай жағдай көріп тұрған жоқпыз, бәрі жақсы. Мына бір енді осы видеоның артында осы фотосын салам, который бұл жер күйіп кеткен, уже істен шыққан. Мынау бізде енді тап-таза, бұны обратно жинаймыз. Әр микроволновкада әртүрлі шығар енді. Біздікіне сондай 3 болтпен міне ұсталынады. Мына жерден массасы 2 болтпен ұсталынады. Мына жерден пластинканың қажетті размерін қиып аламыз. Әуеден осылай жай ғана өлшеп, сызып, бастырып. Бір жер сынған, енді бұл жерін бүйтіп шығара саламыз. Бұны канцелярын өзбен немесе қайшы болса қайшымен ыңғайлы кесуге. Күйіп алған өлшеп пластинкамыз.
қазір бұны ең бірінші салмас бұрын міндетті түрде жаңа искра берген жерін сүрту керек.